Ұлыбритания астанасында Лондон қайырымдылық марафоны өтіп, оған 40 мыңнан астам адам қатысты. Кәсіпқойлар арасында ерлерден эфиопиялық Сесей Лема, ал әйелдерден кениялық спортшы Джосейл Джепсгой топ жарды. Әуесқойлар тобында жүгіргендер арасында отандастарымызда болды. Қазақстандық Мәлика Әбдіқалықова жарысқа бір жыл бойы дайындалғанын айтады. Нұрсұлтан қаласының тумасы инвестициялық банкке қаржы сарапшысы болып жұмыс істейді екен. Бұрын соңда мұндай жарысқа қатысып жүрмесе де 42 шақырымды 5 сағаттың ішінде оңай өткеріпті. Қайырымдылық марафонына деп Мәликаның демеушілері оған 2000 фунт, яғни 1 миллион 200 мың теңгедей ақша жинап берген. Шарадан түскен қаражаттың барлығы қатерлі іске ауырған балаларға беріліп, ғылыми зерттеулерді қаржыландыруға жұмсалады. Бұл марафонға қатысу үшін Лондонға бүкіл әлемнен спортшылар келді. Мен бүгін Қазақстанның атынан бұл ауқымды спорт шараға қатысқаныма өте қуаныштымын. Біз бүгін Маликаны қолдауға келдік. Осы бүгінгі Лондон марафонын аяқтаған үшін біз өте қуаныштымыз. Қазақтың туын Лондонда көтеріп жүрген үшін біз өте қуаныштымыз.